Бұл жерде жай ғана сурет және тақырыптан тұратын веб-парақшамыз бар. Менің бүгінгі мақсатым бұл парақшаны барынша сәнді етіп өзгерту. Мына жердегі сурет пен тақырып мәтінін жасырып, анимация қосып, слайд-шоу секілді қылып жасап көрейік. Біріншімен бұларды jQuery арқылы жасырудан бастайын. Суретті ID бойынша табайық және оған hide методын шақырайық. Жақсы. Міне, енді жоқ болды. Және дәл осылай мәтінімізді де ID бойынша тауып, бұған да hide методын шақырайық. Жақсы. Және біз осылайша бос парақшаны алдық. Және элементтерімізді біз қайтадан веб парақшамызға show методымен қайтадан шығарайық. Және мәтінімізге де осыны пайдаланып көрейік. Жақсы. Бұл да қайта оралды. Бұлай қарасақ, біз ең бірінші әдепкі бастаған парақшамызға қайтадан қол жеткіздік. Бірақ та шын мәнісінде біз бұл элементтерімізді жасырып, қайтадан оны кері қайтардық. Бір қарағанда олай болмаған секілді. Бірақ та біз мұның бірден емес, ақырындап анимациялау арқылы қайта оралғанын қалаймыз. jQuery арқасында біз мұны әртүрлі жолмен жасай аламыз. Оның бір жолы show методіне параметр ретінде сан беру. Бұл сан анимацияның қаншалықты ұзақ уақыт алатынын білдіреді. Байқасақ, анимация жоғарғы сол жақ бөліктен үлкейді. Алайда егер біз жоғарыдан төмен қарай сырғып түскенін қаласа қалай болады? Ол үшін show методын slide down методымен алмастырайық. Мінекей. Және дәл осылай мәтінді де өзгертейік. Тағы да уақыт ұзақтығын кішкене үлкейтейік. Міне. Енді анимация ұзағырақ және әдемі болды. Жарай, бұл біріншіге қарағанда әлде қайда жақсырақ. Дегенмен де анимациямызды одан сайын керемет етіп өзгертейік. Айталық, мына суретіміз толықтай пайда болғаннан кейін мәтініміздің жәйменде пайда болғанын қалайық. Ол үшін бұл анимацияларымызды бір уақытта бастау орнына, біз сурет анимациясы аяқталғаннан кейін мәтін анимациясын жүргізейік. Біз ол үшін slide down методын екінші параметр ретінде callback функциясына берейік. jQuery бұл функцияны анимация аяқталғаннан кейін шақыратын болады. Және мына кодты функция ішіне жазайық. Жақсы. Мінекей. Енді мына анимацияны fade in деген методпен өзгертіп көрейік. Бұл метод үшін ұзақтығын өзіңіз қолдан енгізбей қойсақ та болады. Керемет. Енді слайд-шоу жасау үшін бұл методтарымызда қалай қолдану керек жайында қандай да бір ой туындады ма? Себебі мұны біз жуырда алдағы жобаларымызда пайдаланатын боламыз.